Sağ ol, hürmetli 3. sınıftan okuyucular, men konuşan 3. sınıftan matematika sabahından 133. sabahın hesaplayan şartı yoldan düşündürüp görsetip beretim olam. Yani birinci hesapta gülleri toplap jınadı, birinci gül çokka 700 yüzdüğü var. Yani yüzdüğünde jetleri var. Yazılan gülleri toplastırı gerek. İkincisinde yani 43 onluğa var, san yazılan gülleri jınadı. Yani öz aytıp durğanday, yüzdüğünde jetleri var. Mine 100 dilinde 700, tağı 100 dilinde 700, 100 dilinde 780, 708 degenler berilgen. Bu birinci yani 100 dilinde 7'leri barlar. İkincisi yani 10'luğunda 43'leri var. 43, 43 degen mine birevi, tağı birevi, 2 dana buldu. Oslarda yani yazı gerek de baytkan. Kelesi tapsırma. Köbetüydün bağın türünde orundağın yani tüsündük bergen, sonu köp kişkeni tüsün balsanlar mıladın acıdı. Her birinin şartı yolları, algoritmleri görsetilgen. Üçüncü tapsırma bağın türünde yaz, yani esepte dursun tek sedi. Bağın türünde esepteyim bir ekran görsetem. 104'te köbetem 2'ye. 204 köbettim 8, 204 köbettim 0, 201 köbettim 2, 208. Birinin sınır cevabı 208 çıktı. Şimdi bölüyle birim kösetim 609. Bölüyemiz 3'ye. 6'nın içinde 2 var. 6 çıkart 0, 0, 9 yani 0 cepit 9 süremiz 2 sıfır 1 denege düşkendikten buna zirge 1 0 kosu dekimiz. 9'un içinde 3 var. Sonra 9 çıkart 0 var. 203. Buna zirge 203 çıkart. Kalanından 203'te 3'ye göbettim. 3'e köpeteceğim 9, 0'e köpeteceğim 0, 2'e köpeteceğim 6, 609. 3'e köpeteceğim 6, 0, 9, 906. 5'e köpeteceğim 505. 7'e bölsem 101. 3'e bölsem 301. 2'e bölsem 102. Bakan türünde onda olsun, ben tek sayı olsun. Kelesi tapsırmada есептерди чыгарды. 1 килограмм күріш өсіру үшін 7 тонна су жұмсалады екен. 1 килограмм күріш үшін. 100 килограмм күріш өсіру үшін неше тонна су қажет? Яғни 100 килограмм өсіру үшін 100-ді көбейтеміз 7 тоннаға. Сонда 700, 700 тонна су қажет екен. Түсінікті ғой? 100 грамм бидай өсіру үшін 120 литр су жұмсалады. Ал одан 5 есе артық бидай өсіру үшін неше литр су қажет? Яғни 5 есе артық деп тұр. Демек 120-ны көбейтеміз 5-ке. Сонда шығады 600. 600 литр су қажет екен. 5 есе артық дегеніміз қанша грамм бидай болады? 500 грамм бидай болады. Келесі 3 килограмм картоп өсіру үшін 900 литр су жұмсалады. 1 kilogram kartop özürü için neçe litre su kajet? Yani bu yerde 3 litre körsetilgen. 3 kilogram. 3 kilogram körsetilgen. Demek 1 kilogram tabu için 3'ke bölümüz gerek. Yani 900'ü. 3'ke bölümüz sonunda 300. 1 kilogramı 300 litre su kajet eken. Kelesi tapsırmağa koşuyoruz. 5. tapsırma. Sürette yer teliminin planı belirgen. Jobası belirgen. Kojayın onun boyalgan bölgüne oran çaprak отырғызып болды. Бір орам жапырақты өсіру үшін орташа 101 литр су жұмсалады екен. Егер 1 метр жерге орам жапырақ, 2 орам жапырақтан отырғызатын болса, онда жер телімінің боялған бөлігіне неше литр су қажет деп сұрақ тұр. Бір орам жапырақты өсіру үшін 101 литр қажет екен. Мына жерде бірінші мына жердің көлемін алып табамыз. 1 метр квадрат жерге 2 орам жапырақ кетеді екен. Енді қанша уж сияды мына жерге соны анықтаймыз. Негізінде біз мына жерде ұзындығы қанша екен мына 6 метр. Соның 4 метрі мына жақта. Қалғаны екінші жағында. Демек 6-дан азайтамыз 4, сонда 2. Мына жер 2 сантиметр, 2 метр екен. Тікінен қанша екенін анықтауымыз керек. Негізінде 7 метр екен. Мына жерде 5-ні иеленіп қойған. Енді қалғаны 7-ден азайтамыз 5-ті. Сонда шығады 2. Демек мына жерде де 2. Бұл дегеніміз квадрат болып тұр. Ауданын есептейміз. Аудан дегеніміз S тең 2 көбейту 2. Бұл 4 метр квадрат болады. Яғни 4 метр квадратқа
Kanca oranda fark etti. 1 metre kvadratka 2 ök etse, demek 4'te köpeytemiz 2'ye. Sonda 8 oram japrak. 1 oram japrakka 101 litreden su ketse, demek 8'ini köpeytemiz 101'ge. 808 litre su kaçet eken. Däl olsa jerde oram japrak yetiştiriş üçin. Çıktı oy. Kelesi tapşırmaga köçemiz. Belirgen çemberin radiusunu ölçe, dəptərinə radiusu osu çemberin radiusundan 2 esе, yani 2 esе köp, yani 3 esе uzun bolatın çemberler sentri bir nüktədən bolatın, yani 2 esеdən ölçəyisim, mana yerdən mana yerə dəyin qança? 2 sm ne bolmasa 1 sm bolsa 2 esе köpəytəsim. 2 köpəytsək 1 sm 2 bolat. Əgər 2 sm bolsa 4 bolat. Осындай бір шеңбер сызасыңдар, сосын 3 есе арттырасыңдар. Мына жаңа 2 см болса 3 есе арттырсақ 6 болады. Сонда 6 см радиус 6 болатын центр осы жер бола береді. Сыртынан тағы бір сызасыңдар. Сонда бұл айнан бір шеңбер шығады. Әдемі шығады, енді мен сәл нету болып қалды. Сол кезде бұл шеңберлерді қалай атайды деп тұр. Бұл жерді біз сақина деп те айтуымызға болады. Осындай орналасу, яғни сақина түрінде орналасты. Түсінікті ғой, иә? Келесі тапсырма, 7-ші тапсырма, есепті шығару үшін сақын мәліметтердің қайсысы қажет болатынын анықтап ал, оларды шығар дейді. Яғни мына жерде қажетсіз де мәліметтер беріледі деген мағынада айтылып тұр ғой енді. Енді оқып көреміз біріншісінде. Бақта 20 түп шырша бар. 102 түп жай бөртегүлі және одан 2 есе артық парсы бөртегүлінің бұталары өсіп тұр. Бақта барлығы неше түп бөртегүл бар? Яғни бізден сұрап тұрған бөртегүл. Ал мына жерде шырша беріп қойған, ол шыршаның бізге қажеті жоқ, бөртегүлді сұрап тұр. Жай бөртегүлден 102-сі бар екен. Қосамыз, жай бөртегүлден 2 есе көп парсы бөртегүлі бар екен. Демек 102-ні көбейтеміз 2-ге. 2 есе көп дейді ғой. Демек 102-ге 204-ті қосамыз, 306 шығады. 306 дана. Бізге қажетсіз мәлімет мынау болып тұр. Бұны еш жерде қолданған жоқпыз. Аптаның басында 50 түп ақ гүл, 202 түп бөртегүл гүлдеді дейді. Ал аптаның соңында одан 2 есе кем түп бөртегүл гүлдеді. Бақта барлығы неше түп бөртегүл бар? Бұл жерде де бөртегүлді сұрап тұр. Ақ гүлдің бізге қажеті жоқ. Яғни қажетсіз мәлімет мына жерде беріліп тұр. Негізі 202 екен. Одан 2 есе кем. 2 есе кем деген 202-ні бөлеміз 2-ге. 202-ге қосамыз. 202-ні 2-ге бөлсек 101 шығады. 300 қанша болады? 303. Жалпы 303 екен. Келесі тапсырмаға көшеміз. Келесі тапсырма. Әлия мен Сырын өрнектердің мәнін тапты. Әлия өрнектердің мәні 974 және 644-ке тең болатынын анықтады. Сырым өрнектердің мәні 976 және 642-ке тең болатынын анықтады. Кім қай өрнек дұрыс есептеді, соны табуымыз керек. Мына екі өрнек туралы айтып тұр ғой бұл жерде. 303-ті 3-ке көбейтеміз. 909 болады. Оған 65-ті қоссақ 974 болады. Баған түрінде есептеп, тексеріп көрулеріңіз болады. Яғни бірінші есепті Әлия дұрыс орындапты. Екінші есеп. 804-ті 4-ке бөлеміз, 201 шығады. 843-тен 201-ді азайтамыз, сонда 642 шығады. 642. Бұл кезде кім, яғни Әлия қате орындаған. Сырым біріншісін қате орындапты, екіншісін дұрыс орындапты. Екеуінде де бір-бірден қате, бір-бірден дұрыс жауап бар. Енді бізден сұрап тұр. Балалардың жауабы дұрыс болуы үшін өрнектерді қалай өзгертуге болады? Ол үшін біз бірінші Әлияның айтқандай шығу үшін 65 қосып тұр бұл жерде. Біріншісінде дұрыс Әлияның, яғни екіншісі дұрыс емес Әлияның, 644 болу керек. Сол кезде мына азайтатын сан 843 емес, ал мына жақта азайтатын сан 804 емес, 800 болу керек. Сонда бірден азайтады, одан да аз болу керек. Демек мына 804-те 2 артық болу керек. 2-ге артық болу керек мына жерде. 2-ге артық болу үшін 804-ті 4-ке бөлген кезде 201 шықты ғой.
30 yerde bizde 200 bin emes 199 çıkıyor gerek. Sol kezde şey, 644 çıkıyor. Ol 199 bolu üçün mına yerde 8'e kem etu gerek. 804'te 8'e kem etu gerek. Sonda 796 bolat. 896'nı 4'e bölsek jaña aytılgan san çıkıyor. Sonda aliyanıkı dürüst bolat. Kengisi sırındıkı birinci dürüst çıkıyor üçün, yani sırında 76 çıktı. 75 emes 76 dedi. Ol üçün 74 2 kosulu gerek, 65 emes 67 bolu gerek. Sol kezde bunların айтқан есептері екеуінде де дұрыс шығады. Келесі тапсырмаға көшеміз. Келесі тапсырма баған түрінде жазып, оларды есептеп шық дейді. Баған түрінде біріншісін көрсетейін. 304-ті көбейтеміз 2-ге. 18, 0, 0, 6, 608 шығады. Бөлуден бірін көреміз. 606-ны бөлеміз 2-ге. 6-ның ішінде 3 бар. 0, 6 түсет, мына жерге 0 түсіріп қоямыз, себебі 2 сан 1 дей түсті, 6-ның 3-і бар. Яғни бұл жерде 303 шықты жауап. Қалғандары да дәл солай орындалады. 201-ді 4 көбейтсек 804 болады, 101-ді 8 көбейтсек 808 болады, 204-ді 2 көбейтсек 408 болады, 606-ны 6-ға бөлсек 101 болады. 404 2'ye bölsek 202 bolat. 363'e bölsek 102 bolat. Kelesi tapsırma vagonları yani vagonlar degen tapsırma eken. Örnekler defterine bagan türünde yaz deyip 5 8 2 sıfırların en kişi jäne en ülken 3 taŋbalı san kurastır. Men kurastırayım. En kişi jäne en ülken. En ülken 852 bolat. En kişisi 258 olad. Dost ba? Olarının ayırmasını tap. Ayırmasını tap ağırız. 12'den 12'den 8 azıysak 4 çıkart. Başka 4 bolt. 12, 8 4. Başka 4, 14, 9. Başka 7, 5. 594 bolt. Alınan örnekten mənini faydalanıp, en ülken jäne en kişi 3 taŋbalı sanda kurastır. Tağı da solay bolu kerek deyip. En ülken jäne en kişisini kurastırmamız kerek. En ülken 954 bolat, en kişisi 459 bolat. 3 taŋbalı sanda kurastır, olarının ayırmasını tap deyip. Tağı ayırıp köremiz, 14'ten 9 azaytamız 5. Mına 5'ten 1 aldık. 1 alsak, 14'te 14, 9. Mına jerden 1 kaz 6 jaŋa. 8, 4 болады. 495 шықты. Айырмасын тап, есептерді 3 рет қайталап, тағы бір рет тексереміз. Осындай 495 шықты. Енді осы санның ең кішкентайын және ең үлкенін қарастырамыз. Ең үлкені 954 болады. Азайтамыз, ең кішкентайы 459. Яғни мына сан қайталанды. Көрдіңдер ғой, бұл жерде осындай бір логика берілген ғой. Осы сан қайталанды, енді тағы сол санды шығады. 3 рет қайталанған кезде, яғни 3-сінде 2-ші шыққан сан қайталанып шықты ма? Жоқ, 1-сінде шыққан сан қайталанды ғой. Демек қайталанады екен. Сонымен қайталанған сол сан шығады, оны қайталаймыз. Дәл сол сан қайталанған шыға береді. Бұл жердегі логика осы, яғни жасыл тұрған логика. Бүгінгі сабақ осымен тәмам, оқушылар, сау болыңыздар.